Мемлекет басшысы елімізде 10 мың шақырым жолды орташа жөндеуден өткізу бағдарламасының ауқымын кеңейтуді жауаптыларға тапсырған еді. Осы бағытта өңірде Ақтау Жетібай Шетпер алғандағы және республикалық маңызы бар Тассор Бейнеу Саутес Шетпе Жетібай Ақтау автомобиль жолына орташа жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Еліміздің көлік министрі аймаққа келген сапарында аталған бағыттағы жолдардың жұмыс барысымен танысты. Бұл екі учаске Маңғыстауданда орналасқан. Күре жол учаскелері екі техникалық санатқа жатады. Мердігер мекеме орташа жөндеу жұмыстарын толық аяқтаған соң, екі жыл бойы екі күре жолдың сапасына жауап береді. Жауапты мекеме өкілдерінің айтуынша, жол жөндеу жұмыстарына аймақта бұрын болмаған материалдар қолданылмақ. Шетпе мен Жетібайдың ортасы 60 шақырым құрайтын орташа жөндеу жұмыстары сол жерде бет қабатын ауыстырып, үстінен екі қабат асфальтобетон төсем саламыз. Астынан георешетка материалын жаңа қолданатын материал. Ең бірінші ол жөндеу жұмыстары келесі жыл толығымен аяқталады. Қолданған георешетканың ең бірінші мақсаты мына ауыр жүк нагрузка дейді ғой, соны бірыңғай бір ретте салу үшін бәрін нагрузка өзіне алатты, арғай трещина дейді, оны арғай шығармайды. Сонымен қатар мердігер мекеме жолдың үстінен төселетін екі қатар асфальттың бірінде бұрын тәжірибеде болмаған материалды қолданып жатыр. Яғни жолдың үстінен төселетін екі қатар асфальт бетон қабатына 5 сантиметр қиыршық тас мастикалық асфальт бетон төселген. Бұл материал биыл орташа жөндеуден өтіп жатқан қалашілік жолдарға да пайдаланылмақ. Жол саласының мамандары оның пайдасы зор екенін айтады. Мәселен, жаңбыр суын бетіне ұстамайды және жолды оймайды. Айта кетейік, жөндеу жұмыстары биыл аяқталып, нысандар осы жылы пайдалануға берілмек. Сондай-ақ Шетпе Жетібай арасындағы жолдың сапасы назардан тыс қалмады. Өйткені Шетпе маңындағы карьерлерден шығатын жүк көліктері шамадан тыс жүк артып, екі ортадағы жолдың сапасын бұзған. План, график, жоспар бойынша біз айына кем дегенде 5 рет шығамыз. Сол жолдар тексеру мақсатында. Жалпы біз жыл басынан бастап олардың материалдарын, қиыршықтарын сатын тексеріп, бетондарын тексеріп, сауаттарын, рецептерін тексеріп, оларға қорытынды беріп, енді апта сайын жұмыс басталып, біз әр слойын бәрін тексеріп қадағалап жүрміз. Айта кетейік, өңірдегі автожолдарды жөндеуді мойнына алған мердігер мекемелердің жұмыс сапасын жол активтері сапасының ұлттық орталығы аймақтағы филиалының бақылауында болмақ. Сағира Өтепқызы, Нұрсұлтан Нұржанов, Дидар.